12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыздар әнсер ағайын, эфирде бір ән хабары және мен Жұлдыз Бесек. Қас пен көздің арасындай қасқағым сәт, қамшының сабындай қысқа ғұмырды өмір дейміз. Өмір біреуге ұзақ, біреуге қысқа көрінеді. Өмірді қаншалықты мәнді мағыналы ғибратқа үлгі өнегеге толы етіп сүріп жатырмыз мәселе сонда. Өмір деген бұйым емес қолдағы, өмір деген ұлы бекет жолдағы. Қанын кеуіп қаталаған кезінде сусыныңды қандырсаң бір болғаны дейді Мұқағали. Ақымнан артық айталмаймыз. Біз бүгін мен сені сүйем өмір деп талай жандардың кеудесіндегі үміт өтін жағып, өшіп бара жатқан нәзік сәулелерді оятуға көмектескен, тіршілік нәрін жүрекке еккен ән туралы айтпақпыз. Ақын Жадыра Байбұланованы көзі қарақты, өлеңдесе елең ететін жас та, жасамыс та жақсы танып қалды. Әдемі лирикалық өлеңдердің автор ретінде жастардың сүйікті ақыны деуге болады. Алайда осынау тамаша әннің сөзін Жадыра Байбұланова жазғанын бірі білсе, бірі білмес. Ыңылдап жүретін әр қазақтың көкейінде «Мен сені сүйем» өмір әні күмбірлеп тұратынына куәміз. Жадыра Байбұланованың «Мен сені сүйем» өмір деп жырлауының сыры неде? Неліктен өмірге деген махаббатын ақтарыла айтты? Экранға назар салайық. «Мен сені сүйем» өмір әні қалай дүниеге келді? Осыдан 10 жылдай уақыт бұрын мен тағдырдың сынағына ұшырап, жаман аурумен ауырдым. Әрине, енді ол кезде жасым небәрі 24-те, өмірдің енді басталған шағы, алғаш естігенде шок болып, жылап, қиналып, оған дейінгі уақытым өмірім көз алдымнан киноның таспасы сияқты өте шыққан рас. Неге мен, неге мұндай жаста бұл ауруға тап болдым деп себебін іздей бастадым. Түрлі сұрақтар ойымда мазалады. Бірақ кейін іштегі жігер, қайсар мінезді рухты оятып, сол аурумен күресе бастадым. Аурумен күрескен кезде өмірге басқаша қарайсың. Ондағы әрбір әдемілікті көресің. Әр нәрседен, әр сәттен, әр секундтан мөлдірлік, ізгілік сезінесің. Сөйтіп мен телефонның статусы дейміз, қағаз бетіне болсын, өмірді сүйемін деген, мен сені сүйем өмір деген сөзді көп жазатын болдым. Күндердің бір күнінде Роза Әлқожаевке хабарласты, осы сөзіңді оқимын ылғи, екеуміз бір ән жазайық. Ол ән төсекте ауырып жатқан адамды орнынан тұрғызатындай ән болсын. Ол ән сүрініп кеткен адамды қайта алға сүйрейтін ән болсын, деді. Өзі де өксі ауырып, сол бір көңіл күй болмай, тауда отырды сол күні. Осы менің «Мен сен сен өмір» деген сөзімді қайырма етіп, бір әннің нұсқасын жіберді. Мен де сол сәтте шабытым келіп, 15 минуттың ішінде екі шумақ бір қайырманы жазып шықтым. Сөйтіп Роза әпке домыраға салып айтып көріп, әлі де бір нәрсе жетіспей тұрған сияқты, аз боп қалған сияқты деп, үшінші шумақты жазуымды өтінді. Мен сол жерде үшінші шумақты жазып бердім. Осылайша сол бір ауыртпалықтан кейін келген бір жарық сәуле сияқты осы «Мен сені сүйем» өмір әні дүниеге келді. Кейін ол талай адамның жүрегінен орын алды. Шынымен де өзіміз қалағандай, өзіміз ниет еткендей, талай төсек тартып, дерт меңдеп жатқан адамның жанына демеу болып, көп адамның алғысын, көп адамның шынайы жаңағы ниетін, тілегін алған ән болды. Қырғыз елінде де бір фильмнің саундтрегіне жаңағы қолданылып, ол елде үлкен танымалдылыққа ие болды, хит болды деп айтсақ болады.
Өмір өзіңді таппай іздеп өзек талса да. Өмір мен кешке мөлдір таза мезет қаншама. Өмір жанымда бақ пенен сор кезек болса да. Мен сені сүйем өмір, мен сені сүйем өмір. Өмір жеткенде бір биікке құлап қалсам да. Өмір бойдағы қайта тұрар қуатталса да. Өмір алдыңа талай сынып жылап барсам да. Мен сені сүйем өмір, мен сені сүйем өмір. Күнделікті ақпарат құралдарынан, әлеуметтік желілерден өз-өзіне қол салыпты деген суық хабарды жиі оқып, естіп жатамыз. Әрине, жүрек жылайды, көңіл құлазиды. Өзіңнің еншіңе берілген өмірді өзің аяқтауын қандай аянышты. Өмір деген сый емес пе? Өмір деген бір жарқ еткен сәуле емес пе? Мен сені сүйем өмір әнінің әуенін жазған композитор Роза Әлғожаның осы әнді жазудағы мақсаты жастарға өмірдің мәнін ұқтыру деп түсінемін мен. Кейде әлденеге ашуланып, ассансып, сөйлеп те қоятынымыз бар. Кейде жоқшылық, кейде ауру, кейде елдің қаңқу сөзі әсер еткенде тілде сүйек жоқ, күннің маңызы кеткендей болады. Бақсақ, өмір осы өмірдегі ең бағалы, ең құнды. Құнына құн жетпейтін шексіз, рызық екенін осындай әндер бізге ұқтырып жатады. Роза Әлғожа ел сүйген әнді қалай толғатты? Әннің шығу тарихы қалай? Экранға зер салсақ. Армысыздар, мен сені сүйем өмір әні. Бұл әрине өмір жайлы толғанға кезде туған дүние. Оған дейін Жадыра Байбұланның өлеңдерін оқып жүретінім, сосын мен сені сүйем өмір деген өзінің мотивациясы болуы мүмкін, жаңағы жазбаларынан байқап қалатынмын. Солай жүрген кезде бір күні өзімде қатты ауырдым. Сол кезде оған дейін өмірді бәріміз оңай көреміз ғой. Өліп қалсам, немесе өле салғаным жақсы деген сөздерді көп айтамыз. Сол кезде мен өмірді сүйетінімді түсіндім. Бірінші күні балалар есікті ашып, мама жақсы болдыңыз ба? Екінші күні сұрап жатыр, жолдасым да солай. Үшінші күні енді бәрі үйдене бастап, мамасының ауырып жатқанына, сосын орнынан тұрдым да, бұлай болмайды екен. Шын мәнінде мынау тән, мынау ағза, мынау жүрек өзіме ғана керек екен ғой деген оймен шығып, Әсел Айымбет деген сіңілімді ертіп алдым да тауға бардым. Сол медеудің бір биік жеріне барып, өзімді көріп жылағым. Сосын аспанға қарап, мен сені сүйем өмір деп айғайлаймын. Сол кезде осы ән туды. Сосын Әсел жағына жақындап келіп, әпке ән туды ма деп. Сол жылы көзімнің жасын сүртіп, иә деп, мен өмірді сүйеді екенмін ғой деп. Оның сөзін бір ақ адам жазады, ол Жадыра Байбұланға деп. Сол жерде Жадыраға хабарлама жіберіп, Жадыра осындай ән туды. Оның сөзі тек сен ғана жазасың деп, екі минуттан кейін бір шумақ келді. Өте риза болдым. Жадыра әннің иіріміне өте дөп түсетінін, әнді бір жан жүрегімен сезініп жазап оқтым ғой. Қайырмасын да керемет жазды. Одан кейін екінші үшінші шумақта дәл солай ешқандай өңдеусіз жөндеусіз құйылып жатты. Өзім шаттанып, шабыттанып, риза болып сосын әнді көп ұзамай орындап шықтым. Бұл үшін әрине Жадыраға көп көп алғыс. Жадыраның сүйген өмірі роман емес екен. Талай жүректерге осы өмір әні дем берді деп айтуға болады. Өйткені қаншама кісілер хабарласады маған, сенің осы әніңмен онкологияда жатып 6 рет химия алып содан аман қалдым, осы әніңмен аяққа тұрдым деген аналарымыз көп. Бұл қазақтың ғана емес, көршілес қырғыз елінің де сүйікті әніне айналды. Жазушы Оралхан Бөкей өмір ешқашан шешуі табылмас жұмбақ, ешкім шығара алмас қиын есеп дейді. Яки алдыңда не күтіп тұрғанын ешкім білмейді. Дей тұрғанмен өмір шың, асықпай шығасың, өрмелеп түсесің. Габриэль Гарсия Маркес: адам дүние есігін анадан туған кезде ғана бір-ақ рет ашпайды. Өмір адамды қайта-қайта жаңадан тууға,
мәжбүрлейді дейді. Әр жанның жүрегінде «Мен сені сүйем өмір» деген жазудың бар хақ. Сол аялы сөзді дөп басып, халыққа жауқар дүние етіп, ұсына білген ақын Жадыра Байбұланова мен композитор Роза Әлқожаға үлкен алғысымызды білдіреміз. Өздеріңіз көріп білгеніңіздей, әннің шынайы жүректен, ыстық пейілден, жанашыр көңілден туғанының нәтижесінде әр жүректе әлемнің түкпір-түкпірінде шырқалып келеді. Тылсымнан жүрекке құйылған, тәңір аузына сөз салған туындының ғұмыр шексіз болары хақ. Хабарымыз осымен тәмәм. Ән көңілдің ажары, ән жүректің ғазалы, таусылмасын біздіңдер әуендердің ғажабы. Қой үстіне босырғай жұмыртқалаған, тыныш та, бейбіт заманда, бақытты, бақуатты ғұмыр кешуімізді Раббым нәсіп еткей.